бүгін елімізде алғыс айту күні өткен ғасырда тағдыр тәлкегімен қазақстанға түрлі этнос өкілдері еріксіз қоныс аударған еді зұлмат жылдардың зардабын қатар шексе де қазақ халқы оларға кең құшағын жайда бауырына басты бармен бөлісті бүгін осы мейірімділік пен қамқорлық рухани дәстүрге айналып құрмет білдіретін күнге айналды мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаев халықты атаулы мерекемен құттықтады елбасы 2015 мың қазақстан халқы ассамблеясының сессиясында жариялаған осы айтулы мерекенің мәні терең маңызы ерекше бұл күні халқымыздың бір бір біріне өзара қамқорлығы мызғымас береке бірлігімен ынтымаға кеңінен дәріптеледі біз осы құндылықтардың арқасында мемлекетіміздің жаңғыртып түрлі сын қатерден сүрінбей өттік Қазар тәуелсіздігіміздің 30 жылдық белесін әлеуметтік экономикалық саладағы және қалқаралық деңгейдегі толағай табыстармен қарсалғалып отырмыз мен баршаңызға жолында сіңірген үшін алғыс айтамын делінген президент жолдауында сонымен қатар елбасы нұрсұлтан назарбаев та қазақстандықтарды алғыс айту күнімен құттықтады бүгін біз қазақ халқының рухани ерлігімен еліміздегі барлық этностардың басына түскен ауыр сынақтарды еске алып қана қоймай келешекке зор сеніммен қараймыз қазақстан қоғамының келісім мен татулығы сол жарқын болашақтың берік іргетасы коронавирус пандемиясына тойтарыс беру кезінде де біздің бірлігіміз маңдың айқын көрінді қазақстандықтар мемлекетіміздің тұрақты дамуына қауіп төндірген жаһандық сынаққа ел болып жұмыла қарсы тұрды тәуелсіздіктің отыз жылдығында өрлеу мен өркендеуге бастайтын жол адамгершіліктің айнымас қағидаларына толеранттылық пен принциптеріне төл тарихымызға құрмет пен ортақ отанымыз қазақстан республикасына деген сүйіспеншілікке негізделетін тағы мәрте айғақтап отырмыз деген елбасы құттықтауында